Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Кеш шарық деп айтайық, иә, бүгін кешкі уақыттарыңызды, алтындай уақыттарыңызды бөліп, біздің семинарға келгендеріңізге көптен көп рахмет. Енді бүгінгі тақырыбымыз негізінен бастауыш математикасына шатал жүйесін қолдану, иә. Осы туралы қысқаша мәліметтер беруге тырысам, әрине, сабақтың соңына дейін көруге әрине шақырып отырамын. Жалпы бұл тақырыпты қозауға не түрткі болды? Жалпы бұл тақырып, яғни бастауыш математикасына не үшін келдім? Сол туралы толық ақпарат беретін боламын. Алдағы өзіміздің өздеріңіз білесіздер, жалпы онлайн жүйесіне көшіп жатырмыз. Бүгінгі таңда қашықтан оқыту деп жатыр. Солар туралы да жалпы мағлұматтар беруге тырысатын боламын. Енді осы тақырып бойынша, яғни осы тақырыпты айтуға, осы тақырып бойынша математикадан 3 күндік сабаққа қатысып өттіңіздер ғой. Сол бастауыш математикасына беруге, жалпы әдістемелікті ұсынуға жалпы сіздерге ұсынуға мен есімім Қайнарбек Сұлтанханұлы болады. Сол бағытқа, осы бағытқа не үшін түскенім туралы, мен өзім туралы қысқа да нұсқа айтып сіздерге танысып кетейін. Енді кішкене бас кезінде, яғни жалпы бұл өзім туралы айта кететін болсам, мен өзім есім Қайнарбек, тағы да бір қайталап айтайын. 7 жылдық тәжірибем бар. Жалпы 7 жылдан бері математика пәнінен сабақ беріп келе жатырмын. Әсіресе осы көбінесе мен бастауыш сыныптардан және 5-ші сыныпқа қабылдап алған кезде оқушыларды мен көбінесе 4-ші сыныптың балаларымен біраз жұмыс жасап, сол жердегі қарапайым мысалы математиканың бастауыш сыныпта математикасының үлкен сыныпқа келгендегі арасындағы математикалық кейбір байланыстардың әртүрлі болуы сол бізді қинады шындығында. Мынаны білуіміз керек. Жалпы математика болсын, жалпы қандай да бір білім болу үшін адам ең бірінші сол адамның, сол оқушының болмаса, иә, сол тұлғаның деп алып қарайтын болсақ, түпкі несі болу керек? Негізі болу керек. Түпкі негізі дұрыс қалану керек. Сондықтан да біздің көбінесе жаңағы оқушыларымыздың көп жағдайдағы балаларымыздың әсіресе қазақ балаларының осы математика деген қиын деген санасындағы ойы түрткі болды. Сондықтан да бүгін сіздермен мен өзімнің тәжірибемді, өзімнің курсымды, яғни өзімнің жинаған білімімді зерттеген, талдаған жаңағы әдіс тәсілдерімді сіздерге 3 күндік сабақта беріп бір бөлігін беріп көрсеттім. Оны өздеріңіз көрген боларсыздар. Сіздердің әрбір жазған пікірлеріңізді, әрбір айтқан сөздеріңізді мен өзім қабылдап, өзіме түртіп алдым. Сондықтан да жалпы бұл жолға ұзақ дайындықпен келдік. Өйткені көптеген өзімнің білімімді жетілдіру үшін, өзімді осы салаға дайындау үшін түрлі тренингтерге, түрлі математикадан мықты білікті мамандарға жолығып, өзім білімді жетілдірдім. Әсіресе айта кетейін, осы Алматыда Жұмаділдеева Әсия Серікқызы бар, білесіздер, үлкен оқытушы, аға оқытушы. Өзіміздің танымал математик Асқар Жұмаділдаев ағамыздың туған қарындасы. Мен сол кісімен міне 2 жыл болды жұмыс жасағалы. Ол кісінің жетістіктері 35 жылдық тәжірибесі бар. Білікті маман, өзінің ГОР-ИПК-да мұғалімдерге арнайы сабақ береді. Сондай тәжірибелерінен ұштасып, сонымен қатар басқа шетелдік ғалымдардың ішінде әсіресе шаталтың тәсілдері маған қатты ұнайтын бұрыннан, соны зерттеп, соның арнайы курстарынан да қатысып, кітаптарын алып, оқыған білімдерімді сіздерге бөлісіп жатқан жайым бар. Сондықтан да осы салаға мен өзімді арнайы тағайындадым. Ескерте кететін жағдай, бұл курс, яғни бастауыш математикасы деген курс, ол Қазақстанда тұңғыш жоба. Осыған дейін ешбір мұғалім, ешбір жаңағы басқа математик ұстаздарымыз бұл салаға өзінің көмегін берген емес. Себебі енді
Her türlü sebepleri bar şağır, endi nakta ne ekendigin bilmedim. Bırak men özümnün maksatım, özümnün oyum janağı kazak elimizdin balları, kazaktın balaları əsiresi özü matematika negizi oñay. Oñay bolu üşin onun negizi tüp tamırı fundament dürüs bolu kerek, dürüs kalanu kerek. Sonuqtan da osı jolda özümnün jinan tajribemen sizdermen bölüşüp atkan jayım bar. Жалпы өзім туралы айттым, яғни егінді қысқаша өзім туралы тағы да бір қосымша не айтып кетейін. Енді алдағы уақытта танысып біліп зерттеп жатсаңдар, алдағы уақытта да бөлісіп жататын боламын. Енді бүгін алтындай уақыттарыңыз көп қимай, көп уақыттарыңызды алмай өзім туралы қысқа ғана айтып өтейін. Айтып өттім деп ойлаймын. Өзім негізі Өскемен мен Шығыс Қазақстан мемлекеттік университеті, Сәрсен Аманжолов атындағы университетте бітіргем 4 жылдық математика бағыты бойынша. Педагог бойынша оқып өткен болатынмын. Сонымен қатар сол негізі бұл салаға келу үшін мен өзім Қазақстан жаңа грантқа тапсырдық қой, өзіміз 11 оқыған кезде. Сол кезде екі грантты ұтып алған. Бірісі осы математика. Мен өзім жаңа математика болғандықтан осы грантты енді шындығында Қазақстан бойынша өзіміздің еліміз бойынша да 2 грант бір балаға, яғни 2 грантты қатар ұтып алу ол 2-нің бірінің несі емес, мен тәлей деп олға шығар. Енді арғай табан табалып деп сенем. Өзім туралы осы қысқаша енді жалпы енді бұл семинарға қатысып соңына дейін қарайтын болсаңыздар, мен сіздерге арнайы тағайындық қойған өзімнің арнайы сыйлығым бар. Соңына дейін қатысып өз пікірлерін, ойларымен бөлісіп, енді алдағы уақытта мен өз сіздердің ойларыңызбен, сіздермен тікелей жұмыс жасаймын ғой, сол үшін дәл қазір сіздердің алдарыңызда тұрмын. Сондай жандарға арналған өзімнің сыйлығым бар. Оны соңында дейін қатысып отырған ұстаздарымызға арнайы жіберіп беретін боламын. Сонымен енді кейбір 3 күндік тегін сабақтың кейбір жаңағы материалдарын, жалпы сабақтарын қоса осы семинардан кейін міндетті түрде жаңағы шегілістерін, жаңағы опорный конспектілер деп қоямыз, иә, шаталыпты, солардың барлығын бірге беретін боламын. Енді бұл сыйлықты мен қазірше құпия ұстаймын, сондықтан соңына дейін көруге сіздерге кеңес беремін. Неге мен бұл жолды таңдадым, иә, тағы да және де жаңағы өзім туралы қысқаша айтып кеттім, сол жерде бір бөлігін айтқан болатын, енді нақты бөліктеріне тоқталатын болсам, иә, және қазақтың балалары үшін деп айттым, иә, қазақтың балалары, кез келген қазақтың баласы ол математик, мен сөйтіп ойлаймын, өйткені біз жеті ата араласпай қанымыз таза күйінде сақталған бірден бір ұлтпыз. Біздің мүмкіндігіміз басқа ұлтқа қарағанда кемінде 2 есеге жоғары. Біздің анау Альфервиден басайтын болсақ, неше түрлі ғалымдарымызды дізіп, маржанша дізіп, бір жіпке дізіп айтуға болады. Енді оның барлығына өздеріңізде жақсы білесіздер, өйткені өздеріңізде ұстасыздар, өздеріңізде ожағын сезіп біліп отырсыздар. Яғни кез келген біздің алдымызда отырған бала ол әсіресе қазақтың балалары гений деп айтуға болады. Енді оңай жолдарын, яғни математика қиын емес, оңай. Не үшін оңай? Неге оңай қиындатып үйретеміз? Не үшін біз оңай жолдарын ұсынбасқа деген мақсатпен? Ең бірінші біз баланың жаңағы, балаларымыздың математикадан қызығушылығын ояту үшін біз оларға тиімді оңай жолдарын ұсынатын болсақ, әрине математикадан қызығушылық артады. Екіншісі, тиімді тәсілдерін ұсынуға болады. Сұнамыз алда уақытта. Енді бастауыш математикасының жүйесі, бұл жүйе білесіздер, жүйе өте күрделі бастауыш сыныпта әсіресе. Не үшін? Себебі қарап отырсақ, біздің бастауыш математикасының өзінде көп деген қателіктер бар. Мен өзім байқап, осы соңғы 2 жылда, мен жалпы 7 жылдың ішінде соңғы 2 жылда онлайн сабақ беруді қолға алып бастағалы бері, мен жаңа бастауыш сыныптың оқушыларына сабақ беріп келетін. Ондағы мақсатым, яғни біз математиканы егер бірінші сыныптан бастап фундаментін дұрыс қалап, негізін
нығайтып, дұрыстап оқытатын болсақ, ана 11-ге дейін ол балалардан үлкен жеміс күтеміз. Сол себепті де біз онлайн курсымыздың басты біз басты мақсаты оқушы болғандықтан 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін таза математиканы оқытамыз. Сол жердегі енді айтайын деп отырғам, сол жердегі байқаған негізгі түйткілдерді өздеріңіз де білесіздер. Мына жаңартылған бағдарлама біріншіден жаңартылған бағдарламаға анау 8-ші сыныптың программасы атап айтатын болсақ, ықтималдықтарды, ықтималдықтар 9-дағы ықтималдық теориялары, мына 5-ші сыныптағы жай бөлшекті апарып 4-ші сыныпқа кіргізіп қойды. Шындығында айтсақ, 1-ші сыныпта жаңағы комбинаторканың элементтері жүр. Ол 9-ші сыныптың программасы шындығында айтсақ. Қалай 1-ші сыныпқа оны енгізуге болады? Яғни біздің бастауыш сынып математикасының жүйесінің бірінші дұрыс емес жері сол. Екіншіден қарап отырсам, жаңағы бастауыш сыныптағы өтілген тақырыптар, өтілген тақырыптар, сонымен қатар сол тақырыпқа байланысты есептер әртүрлі. Тақырып қозғалысқа байланысты болса, бір екі есеп берілетін шығар. Ары қарай басқа бір есептер, теңдеулер тағысын тағы басқалай есептер шығарып кетеді. Яғни қозғалысқа берілген тақырыптардың ары қарай жеткілікті түрде нақты негізгі білімін балаға ұсына алмауды. Яғни бұл спиральды жүйе деп айтқан дұрыс. Яғни бастапқы қадаммен, яғни бастапқы білімнен жетілдіріп үлкейткен. Бірақ біз соны біздің жүйені, яғни бастауыш математикасында жүйені дұрыс пайдалана алған жоқ. Қозғалысқа байланысты ба, есеп тарау берілді ма, қозғалысқа тарау берілген есептерде тура соған қатысты есептер болу керек, соған қатысты дұрыс үйрететін жолдар болу керек, тәсілдер болу керек. Ал қозғалыс дейді де, оған басқа тақырыптармен араластырып арасында есептер шығарған кезде бала жаңағы не тақырып өтіп отырғанын білмейді. Сол бір кемшіліктері, сонымен қатар бастауыш сыныптың және бірден 4-ші сыныпқа дейін бүкіл математикасын мен аударып, неше төңкеріп шықтым. Яғни балаға сабақ беру үшін бала оқып жатқан программаны білуім керек біріншіден. Екіншіден оқып жатқан кітаппен танысуым керек, соларды білуім керек, солардың есептеріне үңілуім керек болды. Сол кездегі байқаған көп деген қателіктері бар. Яғни мысал ретінде бір қарапайым бір мысал айтып кетейін. Аудан туралы есеп берілген, тік төрт бұрыштың ауданын табу, ауданы берілген екен, ауданы 24 деп алынған, оның ені 6 сантиметр, ұзындығы қанша сантиметр дейді. Енді бұл жерде қарапайым есеп шығарсалы оңы, яғни 24-ті 6-ға бөлсек, ұзындығын шығарамыз. Енді сәйкес емес жеріне, сәйкес емес жері ұзындығы емес, ені 6 сантиметрде тауып отырған ұзындығымыз 4 сантиметр болып қалуында. Яғни бұл біздің айналып келген кезде жаңағы түбі біздің қазақ балаларымыздың түпкі қазақилығынан деп айтамыз ба, қалай деп айтсақ. Яғни қарап отырсақ, ұзындығы мен енінің бала қайсының ұзын екендігін немесе ен екендігін ажырата алмауына әкеп соғады. Бұл біздің ұлтымыздың түпкі тамырына балта шабумен бірдей деп санаймын. Бұл туралы көптеген нәрсе айтуға болады. Сонымен қатар ол түк емес. Мен өткенде бастауыш мұғалімдеріне арналған аттестацияға байланысты біраз есептерді бастауыш мұғалімдермен бірге талқылап, талдасып көрдік. Сол жердегі тесттің, яғни тест тапсырмалар, бастауыш мұғалімдеріне арнап шығарылған тест тапсырмаларының өзінде толып тұрған қателіктер бар. Оны әрине біздің Instagram желісінен қарасаңыздар, соған байланысты аз. Біраз тақырыптар, біраз есептер қарастырылған. Енді бұл жолға келу үшін де, яғни Ыбырай Алтынсарин атамыз айтады, мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық, өйткені мұғалім мектептің жүрегі дейді. Яғни мектептің жүрегі емес, бұл ұлттың жүрегі, бұл халқымыздың, еліміздің жүрегі, яғни бұл сіздер мен біздер. Сол себепті де біз яғни жүрек ұлтымыздың, еліміздің, мектебіміздің жүрегі болып дұрыс етіп соғып тұру үшін біздің жүрегіміздің бұлшықеттері қалай болу керек, мықты болу керек. Кез келген неге төзімді болу керек. Яғни айтайын деген біздің біліктілігіміз мықты болу керек. Енді қарап отырсақ, жаңағы айтып отырған жүйелер бойынша мысалы арнайы
бастауыш сыныпқа жаңадан келген тараулар бойынша, тақырыптар бойынша бірде-бір мемлекеттің тарапынан жаңағыдай не болған жоқ. Яғни жайбөлшек кірді, оны былай өтесіздер деген нақты жаңа кітаптың өзінде де арнайы білімдер жоқ. Яғни егер программаны, бүкіл жүйені өзгертетін болса, ең бірінші біз мұғалімдерді дайындауымыз керек. Ал оған мұғалімдермен санасқан жоқ, ниеттілген жоқ, сол арқылы қайтты өздерінің ой бойынша істей салды. Енді бұны ашық түрде айтуға әрине мен айтып отырмын, сіздер айтуларыңыздың несі әртүрлі шығар, себебі мен қазіргі таңда мектепте жұмыс жасамаймын. Осы бағыт бойынша, осы жол бойынша қазақтың болашағының ертеңі үшін осы бір қарапайым өзі үлесімді қосқым келді. Менің үлесім ол математика бағытына және бастауыштың әсіресе фундаментін балаларымыздың, қазақтың балаларының фундаментін нақтылау, нығайту, күшейту. Сол бағытта бүгін мен сіздермен кездесіп отырмын. Сондықтан да осы эфирдің соңына дейін қараңыздар, мен көптеген жақсы мәліметтермен бөлісетін боламын. Енді жалпы шаталып бойынша келейік. Жалпы шаталып бойынша шаталып деген бәріңіз білесіздер, ә? Білеміз, жалпы бәріміз білеміз. Шаталып деген бір жақсы мұғалім, жақсы педагог, өзінің жүйесін, өзінің ізін қалдырып кеткен мықты, білікті маман екенін білеміз. Бірақ соның істеген тірліктерін, соның несін көбін зерттеп жүрген жоқпыз, шындығына келсек, мойындайтын болсақ. Енді шаталып ол шаталып өзінің тәсілімен, яғни өзі тәсілі бар, өзінің қалыптастырған жаңа опорный конспектілері, математиканы тірек сызбалары арқылы қалай оқытуға болатындығы туралы көптеген сабақтары арқасында, яғни қиын деген тақырыптарды оңай түсіндіру жолдарын қайтты, қарастырды және де ұсынып кетті. Біз неге соны пайдаланамыз? Біз жалпы біздің ұстаздарымыздың несінде оны жүйеге алып кіргізуге болады, бірақ мемлекет оны жүйеге әлі кіргізген жоқ, кіргізбейді. Ал біз мемлекет кіргізбейді деп біз оны қысырып тастап, қайырып тастап, басқа бір өзіміздің мемлекеттің тәсілдерін беріп үйретсек, үйретіп осы күнге дейін жүрміз, шындығында мойындайтын болсақ. Бірақ неге осыны қолданбасқа? Яғни ол өзін дәлелдеді, өзінің жаңағы мектептен оқымайды, енді мүлдем оқымайды деген 33 баланы алып шығып, бір жылдық ішінде жаңағы Ресейдің белді-белді университеттеріне, яғни жоғары оқу орындарына грантқа түсіріп берген. Біз, мысалы, мен үшін сол үлкен жаңалық, үлкен не болды? Яғни осындай жүйелерді біз пайдаланып, оқушыларымызға, балаларымызға математиканың оңай екендігін көрсететіндей жол табу, жол ұсынып кету. Жалпы бұл кісіні зерттеп Москвадан жаңағы кітапханаларынан нелерінен бұл кісінің заттарын алдық, алып өзім қатысып, өзінің курстары бар, үлкен тренингтер өткізген, жалпы 300 мың теңге тұратын тренингтерін өтіп, мен бүгінгі таңда сіздерге жаңағы қарапайым 3 күндік тегін сабақты көрген боларсыздар, сол жерде қарапайым тілмен барынша жаңағы тақырыпты ашатындай бір-бірімен байланыстығын көрсететіндей тәсілдерді көрсетуімдегі негізгі жаңағы тәсілдерім, әдістерім, оның барлығы мен шындығында басқа бір айдан, аспаннан алған жоқ. Осы сияқты шаталыптың жаңағы тренингтерінен, басқа да ұстаздарымыз, өзіміздің ұстаздарымыздан араласумен мықты-мықты белді жаңағы айтып отырмын, Әсия Жұмадаева апайымызбен 2 жылдың жүзі болды міне. Яғни менің ұстазым ретінде танимын ол кісіні, ол кісі мен жақсы шәкірт ретінде таниды. Сол кісі сияқты көптеген, яғни тәжірибелі мұғалімдеріміздің өздерінің тәжірибесінің арқасында, сол кісілердің тәжірибесімен сусындаудың арқасында осы курстар дайындалды. Жалпы шаталып онлайн үшін керек, не үшін керек, енді бұл жерде ашып айтатын болсақ, мына сәт ескеру керек. Біз қазір өзіміз мойындасақ та, мойындамасақ та,
жасасақ та жасамасақ та мына жағдайға байланысты карантинге байланысты онлайн оқуға біз қайтып жатырмыз. Үйренуге тырысуға тырысып жатырмыз. Жалпы жұмысты да жасап үлгердік. Біздің мұғалімдеріміз, біздің мемлекетіміз бұған дайын емес еді. 2 жылдың алдынан осы онлайн курсты ашып мен бастағалы бері Шаталовтың осы онлайн жүйесінде деген арнайы жасап қойған тәсілдер сияқты. Өйткені неге? Тура бір жасап Шаталов қысқа мерзімде, я, қысқа уақыт аралығында нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік береді Шаталовтың осы тәсілдері. Яғни дайын тіркесіп алар. Яғни Шаталов бұл 1.45 минуттық өткізетін сабақтарды, яғни бір видео сабақтарын көрсеңіздер болады интернеттен. 1.45 минут өткізетін сабақты 1 минутта түсіндіріп берген. Сондай жүйемен, сондай тәсілдермен сабақпен біз онлайнда қысқа да нұсқа беретін болсақ, біз қысқа мерзімде әрине үлкен нәтижеге жетуге мүмкіндік береді бұл курс негізі. Енді біздің мұғалімдеріміз мен осы курс бастағалы онлайн курс бастағалы 2 жылдан бері осы бастауыш мұғалімдеріне бастауыш математикасын зерттегелі бері бастауыш сыныпқа сабақ беріп келе жатырмын 2 жылдан бері. Мен жалпы қазақ елін, қазақтың балаларын, қазақтың ұрпағын, келешегін, болашақ жаңа президенттерін білімін математикадан жетілдіру үшін оларға олардың математика оңай деген түйсік қалыптастыру үшін мен бір басым, яғни бір өзімнің оқушыларға берген, мысалы 5-6 немесе 10 шақты, немесе 100 шақты 10,000 оқушыға беруге қазір менің мүмкіндігім бар. Бірақ егер олар әртүрлі мектептен болса, олар өздері бөлісе алмайды. Ал мен үшін ұстаздар көмектеседі. Ұстаздар, яғни мен осы тәсілді, осы Шаталовтан үйренген білімдерімді, жинаған тәжірибелерімді нәтижелерін мен өзім сезініп көріп отырмын. Соны ұстаздарға неге бөліспеске? Біз, яғни біз болып, сіз болып, мен сіздерге үйретіп, сіздер ары қарай оқушыларға таратсаңыздар, яғни бір мектептен 5 немесе 10 оқушы, немесе бір сыныптың оқушысын деп алайықшы, бір сыныптың оқушысын мен үйреткенге қарағанда жаңағы сол мектептің мұғалімдері үйренсе, әр сыныптың математикадан жаңағы біліктілігін түпкі негізін дұрыс қалауға мүмкіндік береміз. Яғни бір мектептен 10 шақты оқушы оқытқанша бір ұстазды оқыта алатын болсам, ол алдында отырған 20 шақты оқушыларына жаңағы жүйені дұрыс үйрете алады. Ол дегеніміз бізге әрине үлкен мүмкіндік. Сондықтан біз осы курсымызды, бастауыш математика курсын және өз логикаға алғаш қадам деген 2 курс бар. Сол бойынша біз дайындаған мұғалімдеріміз бір айдың ішінде ең қиын деген бір жылдық тақырыптар бар ғой. Мұғалімнің, яғни мұғалімдердің бір жылдық өтетін тақырыптар біз бір ақ айда үйретіп қолдарыңызға кәдімгідей ұстатып жібереміз. Яғни сіз бір жыл бойы оқушыларға қалай дайындалу керек, қалай нету керек, жаңағы математиканы сабақтан қалай берсем болады деген бір жылдық өзіңіздің тәжірибеңізді, яғни өтетін сабақтарыңызды біз не бар бір ақ айдың ішінде үйретіп береміз. Енді ол туралы алда уақытта қазір тоқталып өтеміз. Енді мынау біздің курстан өткен ұстаздарымыздың өздерінің бізге берген, бізге қалдырған отзывтары өздеріңіз қарап көрсеңіздер де болады. Өздеріңіз сайттан да көрген боларсыздар. Яғни бізден оқыған ұстаздарымыздың 100% осы білімді алып, тәжірибесінде қазір қолдану үстінде. Біз тек жаңағы математиканы қалай үйрету емес, сонымен қалай беру керектігін, қалай жеткізу керектігін баланың есінде, әсіресе біздегі бастауыш сыныпта, әсіресе қозғалыс болсын, мәтін есептері болсын, бүгін өткен тақырыпты баламыз қайтеді, ертесінде аспаннан салбырап түскен сияқты, немесе басқа бір жерден, әлемнен келген сияқты болып отырады. Тек кеше естіген білімдерін, кеше көрген шығарған есептерін ертесінде
ол шығармаған сияқты болмаса тіптен мүлдем бұрын соңды естімеген сияқты болып отырады. Ал соны біз қалай шешуге болатындық туралы үйретеміз. Яғни баланың есінде қалай ұзақ мерзімде сақтауға болады, қалай жаңағы шаталтың әдіс тәсілдері бойынша, тіксіз балалар бойынша бір бөлімді қысқа мерзім аралықта барлығын балаға бір мезетте беруге болатындығын көрсетеді. Шаталтың жалпы тағы да бір несін айтып сіздерге өтіп кетейін. Я шаталып жалпы білімнің мысалы картинасын қолдарына ұстатып береді ең бірінші тәсілі. Ол қалай? Мысалы қарапайым мысал ретінде сізге шашылған бір машинаның моторын алып қарай, машинаның болмаса басқа бір заттың, шашылған бөлігін алып келді. Сіз не істейсіз? Шашылып жатыр, болттары бір бөлек, басқасы басқа бір әр түрлі жерде жатыр. Кез келген адам оны қайтеді, құрай алуы мүмкін емес. Оған не керек? Оған жаңағы мықты, білікті маман ғана өзі білетін маман, өзі құрастырған маман ғана құрай алады. Ал оны қай уақытта кез келген адам құрап кетуі мүмкін. Шаталып соны үйретеді. Яғни жаңағы мотордың қалай жұмыс істейтіндігі туралы, қай болды, қай жерде тұратындығы туралы алдына несін ұсынады, картинасын ұсынады. Біздің мемлекеттің жаңағы балалардың есінде ұзақ мерзімде қалмауының өзі де сол біздің мемлекеттің жасап кеткен жүйесінің жаңағы бастауыш математикасының жүйесінің дұрыс болмауында. Неге? Себебі балаға әр түрлі тақырып күннен күнге сайын, бүгін бір тақырып, ертең басқа тақырып, оның арғыны тіптен бір бөлек тақырып, кімнің есінде қалады? Айналдырған бір 40 минуттың ішінде қайсысына бір тақырып түсіндіру болуы мүмкін? Яғни біздің мемлекеттің жүйесін жаңа бастауыш математикасы мемлекет деп айтпай қойын. Бастауыш математикасындағы жүйенің әр түрлі болып, яғни жалпы картинасын көрсете алмауында, яғни шашылып жатқан мотор сияқты. Балаға бір бүгін бір болтын үйретті, мынау екілік немесе 16-лық, оны мынандай кілтпен бұрайсын деп көрсетіп қойды. Бала оны бұрайтынын біледі, бірақ оны қайда бұрайтынын білем ол. Тура сол сияқты ғой. Ал шатал сол жерде барлық картинасын көрсетіп береді. Яғни бір бөлімнің бүкіл тақырыптарын мынау бүгінгі шегесіне дейін, үтір нүктесіне дейін қалдырмай түсіндіріп беруге мүмкіндік береді. Мен сондай курстан өттім. Енді бұл жердегі отзывтардың барлығы біздің курсымыздан өткен бастауыш мұғалімдердің қалдырған негізгі отзывтар. Енді бір отзывына, бір пікірге тоқталып кетейін енді сіздерде. Сәлеметсіздер ме? Мен Тулчикова Роза Исанбековна, бастауыш сынып мұғалімі. Мынау математика бастауыштағы математика курсына қатыса отырып өз ойымды айтқым келеді. Бұл менің өзім қанша жылдан бері мектеп алды сыныбында жұмыс жасадым. Биыл мына мектепте сыныпты алғаныма 4-ші жыл. Бұнда математика пәні бойынша есептерді кез келген мұғалім шығарады деп ойлаймын. Бірақ балаға жеткізудің өзі бөлек әдіс тәсілді талап етеді деп ойлаймын. Сондықтан мен бұл бағытта Қайнарбек Мырзаның бастауыш математикасы курсына жазылып, сонда қазір оқып жатырмын. Бұл курс бойынша Шаталов әдіс арқылы математика пәнінде қалай жүйелеп оқытуды, оқулықта берілмеген, бірақ қысқаша балаға математикалық ұғымдарды қалай жеткізу жолдарын, оңай жеткізу жолдарын оқып үйреніп жатырмын. Бұл орайда мен Қайнарбек мырзаға үлкен алғысым шексіз. Осы курс барысында түсінбеген басқа да есептерімді, логикалық есептерді жіберіп отырамын. Талқылап, талдап, түсіндіріп, ден ешқашан жалықпайды. Және де алғысымды білдіре отырып, ол кісіге денсаулық тілегім келеді. Қанаты талмасын, бай қуатты болсын, жаста болса, біз сияқты мұғалімдерге үйретіп жүргеніне алғысым шексіз. Және де биік шыңдардан көріне берсін, және де осы курс жалғасын тауып, тағы да жалғаса берсе екен демекпін.
Так, бул тагы бир биздин окуп өткөн устазыбыз, устазларыбыздын бири. Так. Энди осындай көп деген нелерimiz бар. Энди олардын баарын силерге азыр алтындай убакыттарыңызды айтып, убакыттарыңызды алмай коёюн. Жалпы биздин баштауч математика курсунда нелер болот, я? Бул жерде көрүп отурсуздар. Бұл біздің бастауыш математика курсынан өткен ұстаздарымыздың бұл тақырыптарды оқып шықты. Біз бұл тақырыптарды не үшін алдық? Бұл тақырыптар қайдан шықты деген сіздерде сұрақ болуы мүмкін. Біздің Telegram топта қазір таңда 6000-ға жуық бастауыш мұғалімдер бар. Бас кезінде 1200 болатын. Біз сол кісілерден сұрадық. Сіздер қай тақырыптан қиналып жатырсыздар? Қандай тақырып сіздерге керек, қиындық тудырады, балаға түсіндіруге әсіресе қай тақырып қиын, бала қай тақырыпты түсінбейді деген сауалнамалардың арқасында біз осындай 8 үлкен бөлімге тоқталдық. Бұл бөлімде біз 8 ғана сабақ береміз деген әңгіме емес. Бұл 8 бөлім, мысалы теңдеулер, теңдеулердің ішінде қарапайым теңдеулер және күрделі теңдеулер деп біз екіге бөліп қарастырдық. Неге? Себебі теңдеулердің өзін түсіндірген кезде қарапайым теңдеулерде компоненттер және күрделі болған кездегі компоненттер қалай бөлінеді. Соларды жеке-жеке ашып көрсеттік. Жалпы оның теңдеуді түсіндірудің, балаға шығарудың оңай тәсілдерін және шаталыптың тірек сызбасымен сызып, кәдімгідей жігіне бөліп шығарып көрсеттік. Бір бізден оқып кеткен жаңағы бір так тәрбиеші, яғни өзінің оқушысына үйреткен, яғни үйретіп, жаңа менің тәсілім бойынша үйретіп, ата-анасы ертесінде келіп тұр дейді. Сіз қай тәсілмен үйреттіңіз? Менің баламды мектептен жаңа оқушы бұл теңдеу дегенді үйрете алмай қойып едік. Біз өзімізде басқа мұғалімдерге апарып, басқа бір қанша жерлерге апарып үйретіп едік, біз үйрете алмадық. Сіз қалай бір сағаттың ішінде үйреттіңіз деген сияқты. Енді ол туралы жақын арада бір бейне болады. Міндетті түрде түсіріп жатырмыз. Онда алдағы уақытта көрсететін боламыз. Енді оған тоқталмай қояйық. Жай бөлшектер ол білесіздер, жаңартылған бағдарлама бойынша бүгін таңда 4-ші сыныпқа берілген тақырып, оның өзі де ішінде үлкен бөлімдер бар. Білесіздер, жай бөлшек, жай бөлшектің түрлері, жай бөлшектің өткен және 3 күндік сабақта мен біраз бөлігін бердім ғой. Кішкене 4 түрі қалай, олар қандай айырмашылықтар бар? Енді оның ішінде әсіресе жай бөлшектердің ортақ бөлімге келтіруге қалай ортақ бөлімге келтіруге болады, оларды бөлімдері бірдей дегеніне, алымдары бірдей дегеніне, оларды қалай қосамыз немесе азайтамыз, яғни жай бөлшек бастауыш сыныптағы бастапқы қадамдарын, жай бөлшекті қалай түсіндіруге болатындығы туралы жолдарын, оны бөлек тақырыппен бір қанша сабақпен көрсетіп түсіндіргенмін. Қозғалыс дегенді білесіздер. Қозғалыс деген өте үлкен тақырып, бір қозғалыспен шығып кету мүмкін емес, бірақ соны шаталыптың тәсілімен бір ақ бетке сыйдыруға мен өзімнің жаңағы шаталыптан үйренген, жаңа шаталыптың методынан үйренген тәсілдермен бір бетке сыйдырып түсіндіру жолдарын көрсететін боламын. Ол жерде жаңа қашықтық, яғни қашықтық деп аңғар, қуып жету қозғалысы бар, қалып қою қозғалысы бар деген сөз. Сонымен қатар қарама қарсы бағытта қозғалыс, біраз бөліктерге сондай бөліктерге бөлінеді. Соның ара жіктерін ажыратып, балалар не үшін қозғалыс тақырыбына келгенде есептерден қиналады? Не үшін? Себебі жаңағыдай қуып жету дегеніміз қайсы, қалып қою жылдамдығы дегеніміз қайсы, қарама қарсы бағыттың өзінің екі түрі бар екендігін өткен тақырыптарда көрдіңіздер. Сол сияқты детальны тәптештеп отырып түсіндірген кезде бала оны әрине шатыстырмайды. Соны қалай шатыстырмай, қалай және ұзақ мерзімде есінде қалып қою жолдарын сол курста үйрететін боламын. Енді жеке-жеке бұл тақырыптарға тоқталатын болсақ, мысалы түсінбілік пен өнімділік әсіресе балалар қиналады. Өлшем бірліктердің ішіндегі бұл өлшем бірліктері ұзындық, ауырлық деп бөлінеді қарапайым түрде. Бірақ оның ішіндегі ұзын өлшем бірліктеріне амалдарды қолданған кездегі біздің үлкен өлшем бірлігі мен кіші өлшем бірлікке айналдыру барысындағы түйткілдер, осының барлығы шаталыптың тәсілдерімен көрсетілген. Ары қарай теңсіздіктердің өзінде жаңағы мен сіздерге қос теңсіздіктерді көрсетіп кеткем, иә,
тура сол сияқты теңсіздіктер, қарапайым теңсіздіктер, күрделі теңсіздіктер, сонымен қатар қоғыс теңсіздіктер деп бұл жердің өзінде де бірқанша түрлерге бөлінеді. Қарастырғанбыз. Енді тиімді есептеулер білесіздер. Әсіресе біздегі осы тиімді есептеулерге келген кезде ат үстін қараймыз. Яғни балалар біз қарап отырсақ, қай амал бірінші тұр, қай ниет нелерді, яғни таңбалар бірінші тұр, сол бойынша жаңаға қосып, азайтып, көбейтіп, бөліп кете береді. Ал негізінде оны қарапайым жаңағы амалдармен баған түрінде есептемей-ақ өзінің жаңағы таңбалардың өзінің қасиеттері бар ғой, соған байланысты мысалы қосқыштардың орнына ауысқанмен қосындының мәні өзгермейді деген сияқты. Оны соны дұрыс ережені білгенмен жаңағындай тиімді есептеулер кезінде қолдана алмайды. Соны қалай қолдануға болатын туралы жолдарының барлығын көрсетедім. Бұл жерде 25 сабақ бар. Бір айдың ішінде 25 күнделікті сабақ болады. Кері байланыстыр жасап, осындай курстарымызды өткізіп жүрміз. Логикаға байланысты. Енді жақын арада шыққан бұл логика, яғни жаңағы біздің курсымыздан өткен мұғалімдер, және енді бізде проблема математикада жоқ болды, математикаға түсінікті болды. Біздегі ендігі түйткіл ол, сіз логикадан сабақ берсеңіз, логиканы біз өзіміз түсінгенмен кейбір есептерді түсіндіру сәл қиындық алып келеді. Яғни шындығында жас ерекшеліктеріне байланысты логиканың түсіндіру жолдары бар ғой. Үлкен сыныпта басқа түсіндіреді. Теңдеулер, теңсіздіктер жүйесі, теңдеулер жүйесі бойынша шығарады. Бастауышта мысалы теңдеулер жүйесі деген жоқ. Соған келтірмей, кейбір есептер теңдеулер жүйесімен шығарады. Соны қалай бастауыш сыныпқа түсіндіруге болады? Яғни біздің логикалық есептердің өзінің де мынандай 9 үлкен тақырыпқа тоқталып өттік. Бұл 2 апталық курс болады. Логикаға алғашқы қадам дегеніміз не? Яғни бастауыш сыныптағы жаңағы логикалардың жиі қолданылатын, жиі қолданыста жүрген бастауыш сыныптың математикасындағы логикалардың алғашқы қадамы ретінде осы тақырыптарды қарастырдық. Енді бұл логика алғашқы қадам болғандықтан жеңіл, оңай жолдарын, тәсілдерін көрсеттік. Сонымен қатар жоғарыда өздеріңіз қарап отырғандай 9 тақырыппен тоқталып өттік. Бұл жердегі артықшылықта несте, бұл тағы да сол шаталықтың тәсілдерімен, шаталықтың трексибаларымен түсіндірілген. Енді бұл жерде дайын арнайы жасақ қойған кітапшаларымыз да бар. Бұл жерде қатысқан мұғалімдерге сол кітапшаларымызбен бірге береміз. Шаталып тағы да айналып кеп, шаталып кеп тоқтаймыз. Оны өздеріңіз де білесіздер. Шаталып жаңа бас кезінде айтып кеттім. Оптыққа оқымайды, мүлдем оқуға қабілеті жоқ деп мектеп, ойлаңыз, мектеп шығарып тастаған 33 оқушыны жаңағы жоғарғы оқу орнына түсіріп жіберген. Өзі оқытып. Көп сұрақ болады, көп сұрақ жаңағы әсіресе бізде келіп оқитын ұстаздарымыздың көп сұрағы сертификат беріле ме? Сертификат беріле ме? Иә, әрине міндетті түрде беріледі. Бұл курстан, яғни бастауыш математика курсынан 72 сағатқа жоспарланған, яғни соған байланысты есептер біз өткен мұғалімдерге міндетті түрде біз осындай сертификат ұсынамыз. Жалпы курстың бағасына енді көп жаңағы сұрақтың бірі, әсіресе дәл қазір іштеріңізде ойлап отқан шығар, бұл бағанен бері сұрап нетіп отқанда курстың бағасы қанша? Курстың бағасы ол бастауыш математикасында жалпы бір жылдық сіздің беретін негізгі қиын-қиын тақырыптарды біз бір айдың ішінде үйретеміз. Ары қарай жаңағы сабақ беру барысында ешқандай проблема болмайтындығы мен кепілдік бере аламын. Бұл курстың бағасына қосымша жаңағы дәптеріміз, яғни арнайы дайындап қойған шаталық тректің трексібалын сіз сабаққа қолданасыз, қолдануға мүмкіндік береді. Яғни бала жаңағы өтілген тақырыптардың есінде қалуы үшін біз дайындап қойған арнайы дәптерлер бар, соны қолдана аласыз. Бұл 47800 теңгені құрайды. Не үшін деген сіздерде сұрақ болады. Не деген, не үшін деген себебі бұл курс
Kazakstan boyunca, Kazakstan boyunca jalpa tunguş joba, alğaşkı joba, bu jobanın pisibi üçün az ter tökülgen jop. Jana bul sonmen qatar men özüm ötken janağı 300 000 tengege Moskvadan satıp alıp şataltın тренинг сатып алынган шаталтын тренингдери осы курс барысында жай мен сиздерге ұсынып отыратын боламын. Бірге бір талқылап, бірге бір презентация құруға мүмкіндік береді. Енді оның барлығы шындығында 300 000 теңге тұратын курсты, қасында бұл 47 000 деген шындығында өздеріңіз салыстырмалы түрде байқасаңыздар болады. Енді қарайық. Келесі бізде логикаға алғашқы қадам. Бұл жерде де тағы да сондай дәптерлермен, үй жұмыстармен, сонымен қатар біз әрбір топ, әрбір кірген 10 мұғалімге біз бірге жұмыс жасаймыз. Яғни 10-қа бөлеміз, біз 10-нан ары қарай біз мұғалімдерді топырлатып 20-30 мұғалімдерден бір топқа жинамаймыз. Себебі біздің мақсатымыз сабақта жүйелі математика, әсіресе математиканы жүйелі түрде оқытуға ұстаздардың біліктілігін көтеру. Яғни 10 топта, бір топта 10 ұстаз болады, 10 ұстазбен күнделікті жұмыс жасалынады, кері байланыстар жасалады. Және курс барысында бірге бір есептерді талқылаймыз, конспектілері тексеріледі, өздеріңіз жасаған. Сонымен қатар, тікелей мен кері байланыс жасап отырам сол топтарда. Сондықтан бұл курстарымыз осындай. Біздің мақсатымыз негізі математиканы жүйелеу. Енді барлығы бұл 70500 я қазір таңда 70500 теңге. Біз бұны тек бүгін ғана, бүгін түнгі 12-ге дейін, яғни 00-ге дейін біз сіздерге екі курсты бірге 29800 теңгеге ұсынамыз. Яғни екі курсты біз бірге не бары 29800-ге ұсынамыз. Яғни сіз өзіңіз бұл жерде екі курсты бірден сатып алуға болады. Болмаса, тек енді әркімге әрқалай бастауыш математикасын бөлек сатып алғысы келетін жандар бар шығар. Немесе, тек қана логикаға ғана керек дейтін ұстаздарға да өзіміздің ұсынысымыз бар. Енді бұл жерде дәл қазір нақты толығырақ сіздерге түсіндіріп береді. Мысалы, бүгін түнгі 12-ге дейін алдын ала төлем жасаған кісілерге, яғни бастауыш математикасын біз дәл қазір түнгі 12-ге дейін мен қазір жазып жіберсем үлгереміз бе? Бұл жерге жазылмай кетіпті. Яғни жеке алам десеңіз, мысалы, бірінші бастауыш математикасын, яғни бастауыш математика курсын жеке соны ғана алам десеңіз, бүгін түнгі 12-ге дейін 19900 теңге. 19900 теңгеге. Яғни 19900 теңге дәл қазір сіздің жаныңызда болмаса, алдын ала біз төлем жасап, 10000 теңге төлем жасап үлгерсеңіздер, бізде қазір Telegram топ бар, сол жерге кері байланыстар жасап отыратын боламыз. Мен Telegram топты қосайын. Так. Яғни сіздерде қазір екі мүмкіндік бар. Егер түнгі 12-ге дейін үлгіріп қалсаңыздар, бұл курстеріміз жеке-жеке алып қарастыруға болады. Неге ашылмай жатыр мынау?
Так, бүгін экранға шығарсаңыз. Менің артымнан көрінбей тұр. Бүгін нөлерге дейін, яғни түнгі 12-ге дейін үлгерген кісілерге екі курсты бірге 29.800 теңгеге ұсынамыз. Егер жеке-жеке алғыларыңыз келсе, бүгін түнгі 10-ге дейін, түнгі 12-ге дейін 19.900 теңге ол біздің бастауыш математика курсы. Ал 9.900 теңгеге ол логикаға жеке жазылуға болады. Ол үшін түнгі 12-ге дейін мен сіздерге қазір міне реквизит жібердім. Осы нөмірге, яғни 8707-178-7011 нөміріне, яғни 5000 теңгеден бастап алдын ала төлем жасап, өз орындарыңызды сақтап қалуға мүмкіндік бар бұл жерде. Сондықтан бүгін кешке дейін, бүгін 12.00-ге дейін жіберсеңіздер, мен қазір топта қарап жіберсек. Болады, топқа кіріп нені көре алмаймын. Кері байланыс жасап жүрсеңіздер болады. Біз Telegram тобымыз бар. Біз тек қана сіздермен ғана жұмыс жасап отырмыз. Қазіргі да басқа бізде не жоқ. Яғни бүгін түнгі 12-ге дейін ғана мүмкіндіктеріңіз бар. Яғни орындарыңызды сақтап қалуға. Ол ертең ары қарай ол курстарымыз жібермейді, сақталынбайды, иә? Мен сіздерге нені көрсетіп қояйын. Яғни жаңағы математика курсы, біздің бастауыш математика курсын, яғни бір жылдық беруге тиісті сабақтарыңызды не бар бір айда біз жүйелеп, қалай сабақ беру керектігін үйретеміз. Ол тек қана дәл қазіргі таңда сіздерге 12.00-ге, яғни түнгі 12-ге дейін бастауыш математикасы 19.900 теңгеге. Бұл тек бүгін түнгі 0-ге дейін екендігін айтып отырмын, иә. Дәл қазір бұндай сумаңыз жоқ болса, егер онда алдын ала 5000 теңге төлеп өз орныңызды сақтап қалуға мүмкіндігіңіз бар. Ал логикаға алғашқы қадам деген курста ол да 9900 теңге, негізгі бағасы 22700. Шындығында да біз қазір таңда көбіміз жаңағы белгілі бір сертификат сатып алу үшін, белгілі бір сертификат алу үшін ғана кейде нетіп жатамыз. Менің ойымша бұл курс Қазақстан бойынша тұңғыш екен, алғаш екенін білесіздер. Және де бұндай курстар шындығында болмайды. Себебі бұл арнайы жаңа шаталыптың біліктілігін, шаталыптың тәжірибесімен басқа да өзіміздің мықты ұстаздарымыздың, және Әсия Жұмаділдаева осын, сондай ұстаздарымыздың арқасында келген үлкен білімдер. Так, реквизит шығарып жасын ба? Так, қайда кетті? Бұл 30 бұтара кетіп қалды. Егер барлығын екі курсты да сатып алам десеңіздер, біз ондай сіздермен екі айда жұмыс жасаймыз. Бұл әрине бір ай сатып алып, одан арғай сіздерді топтан шығарып жереміз деген әңгіме емес. Бізден мысалы, анау наурыз айынан бастап қатысқан ұстаздарымыз әлі күнге дейін бізбен бір кері байланыс жасап, аттестацияларына болысып жатырмын. Тағысын тағы басқа сұрақтары болып жатса, мен оларға, ол кісілерге бірге әлі күнге дейін жұмыс жасап отырмын. Себебі бір рет берген курсым, мысалы курс жаңағы бір айдан кейін ары қарай сіздермен қол үзбейміз, сол ондық топ сақталады, ары қарай біз жұмыс жасаймыз, ары қарай бұл курс тек осы 8 бөліммен, 8 тақырыптармен шектелмейді, әлі де жетілдіреміз. Сол жетілдірген сабақтарды біз келесі сабақтарда сіздерге оны тегін беріп отырамыз. Сонымен қатар келесі тағы да алдағы уақытта болатын курстарға әрине не болады, не істейміз, жеңілдік береміз. Сонымен қатар мен ол мұғалімдеріміз, өзіміздің ұстаздарымызбен оқыған
осы онлайн сабақ берудің қырсырларын, тәсілдерін, өзімнің қалай жұмыс жасап жатырмын, қалай онлайн сабақ 2 жылдан бері айналысып жүрмін. Жаңағыдай, мысалы, сіздер біздің менің 3 күндік сабағымды көрген шығарсыздар, естіп жатырмын да, маған келіп пікір беріп, сіздің сабағыңыз бұл қалай түсірдіңіз, қалай жаздың, тіпті мен тақтаның алдында маған арнайы түсіндіріп отырған сияқты осыны айтып бере аласыз ба деген ұстаздарымыз бар. Бұның барлығын мен өзімнің осы курстарым барысында міндетті түрде бөлісіп, тегін бөлісіп сіздермен ары қарай жұмыс жасауға. Өйткені не үшін? Себебі сіздерді тек қана математика емес, сіздердің осы білімді, математикалық білімді ала отырып, оқушыларға мына онлайн кезінде, яғни осындай қысылтаяң кезде соны онлайн оқушыларға қалай жеткізу жолдарын мен өзімнің жасаған білімімді осы онлайн сабақты түсірудің әдіс тәсілдерін сіздерге бөлісіп отырамын. Бұл тек қана және айтып отырмын, біздің менің мақсатым сіздерге берген білімімді ары қарай нәтижемен оқушыларға жеткізулеріңізді қамтамасыз ету. Сондықтан осы математиканы жеткізу барысында сіздер онлайн бересіздер ме, жоқ алда басқалай қып жасап бересіздер ме, солар жеткізу жолындағы кедергілерге дейін мен, яғни үйретуге тырысамын, үйретіп беретін боламын. Бұл онлайн сабақ берудің тәсілдерін 2 жылдан бері математикадан қалай онлайн сабақ беру тәсілдерін мен зерттеп, осы күнге дейін 2 жылдан бері сабақ жүргізіп келе жатырмын оқушыларға, жалпы мұғалімдерге де, жоғары сынып ұстаздарына, жоғары математика, жоғарыда математикадан сабақ беретін мұғалімдер барға, біз оларға да сабақ береміз. Осындай қырсырлардың барлығын біз бөлісіп отырамыз. Сондықтан бүгін бұл жеңілдік тек қана бүгін. Нөмірді жазып алып барсаңыз да болады. Бұл менің кәсіби нөмірім. Осы жерге алғашқы болмағанда 5000 теңгеден салып, өздері өз орындарыңызды алып қойсаңыздар болады. Так, кері байланыс ретінде. Так, о, біздің ұстаздарымыз жібере басады. Так. Так, біздің топ Telegram топта. О. Алғаш төлем жасап жатқан жандар бар екен. Так, бастауыш плюс логика курсына. Аха. 10000 теңге төлеген екен. Жақсы, яғни түсініп отырсыздар деп ойлаймын, яғни бұл жеңілдіктер тек түнгі 12-ге дейін жалғасады, яғни сол себепті де дәл қазір үлгіріп қалсаңыздар болады. Енді так, ана нені шығарып саласың ба?
сумин. Так, ма көрмей тұр. Көрмей тұр. А. Угу. Так. О. О. Так, биздин устаздарыбыз мени койсасың ба? А, я. Так, төлемдер кетип жатыр экен. Яғни орындарын сақтап қалсаңдар болады. Бүгін кешкі сағат 12:00-ге дейін төлемдер жасалып жатыр екен. Жақсы. Егер алдын ала төлем жасап, жаңағы егер сондай қаржы жағдайынан кішкене қиындық неіп жатсаңыздар, ол әрине біз мына хабарлассаңдар, біздің менеджерлеріміз, Ерке болын деген жігіт толық ақпарат беретін болады. Жалпы осы курстар туралы, және логикаға алғашқы қадам туралы, жаңағы бастауыш математикасы туралы, жалпы сол туралы жеңілдіктер мен нелер бойынша бүгінгі түнгі 12:00-ге дейін осы жігіт жауап беретін болады. Егер сондай да қандай да бір сұрақтарыңыз болса, осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Енді жалпы мен нені көре алмай тұрмын, бір кері байланыс жасап жүрсек те болар еді, иә? Мынау керек жоқ. Так, телеграмма дейді. Так, біздің ұстаздар сөйлеп жатыр екен, төлем жазылып жатыр екен. Аха. Так. Осыны біздегі жаңа, иә? Дауысын алып тастаймын, иә? Сен дауысын алсақ болсай ма? Жоқ, жоқ. Аха. Мен 5000 жіберді деді. Өте керемет. Мхм. Өте дұрыс айтасыз. Әр курс 25 сабақтан тұрады. Иә, 25 сабақ. Математика курсы 25 сабақтан тұрады. Жаңа 8 бөлімді дұрыс жеткізу үшін 700 тәсілдер. Яғни жас ерекшеліктеріне байланысты бұл жерде қарастырылған. Сондықтан келесі екі курс бір мезгілде болады. Екі курс бір мезгілде жоқ, әрине, өйткені екі курсты бір мезгілде берсек үлгермей қаламыз. Оны бізге ең бастысы нәтиже. Сіздердің алған білімдеріңіздің жаңағы оқушыларыңызға қолдана алу біз үшін үлкен нәтиже. Сондықтан біз бір курс, яғни бірінші математиканың негізін нақтылап қаласақ, оқушыларға қалай түсіндіру керектігін үйреніп алсақ, арай келесі логиканы жетілдіруге әбден мүмкіндік бар. Сондықтан бір курс біткен соң келесі курсқа өте бересіздер. Бірінші курсымыз математикаға байланысты. Ол бір айлық курс болады. Мен кішкене сіздердің соңғы жақтағы сұрақтарыңызға жауап беріп кетейін, иә? Керемет дейді, маған сол жауап керек еді. Бір айда айтып отырмын, жаңағы бір жылдық беретін сабағыңызды бір айда ғана үйретіп береміз.
жүйелеп береміз математиканы. Так, керемет дейді, керемет сабақ, керемет. Ақшасын төлесе курс қанша? Бір ай жаңағы, бір ай бойы нетіледі. Жаңағы бүгін кешкі 12-ге дейін 5000 теңгеге төлеген жандарға орындарын сақтап қалуға мүмкіндік бар. Сау болсын, рахмет. Ақылы курс біткен соң сертификат беріледі ма? Иә, әрине, міндетті түрде екі курс. Екі курсқа да арнайы сертификат бар, бөлек-бөлек әртүрлі берілетін болады. Мен жібердім. О, керемет. Рахмет, аларыңыз болсын, табысты болыңыз. Дұрыс естімей. Аха, рахмет. Енді шықты, рахмет, дұрыс. Денің сау болсын. Сол курс бір жылдық па? Сертификат беріледі. Курс бір айлық болады, сертификат міндетті түрде беріледі. Уақыт тығыз болып тұр, ертеңге дейін созуға келмей ме дейді. Толық ақпаратты мен жаңағы телефон нөмірге жазып алсаңыздар, мен қазір телефон нөмірді жазам, иә. Телефон нөмірі, яғни толық ақпарат жаңағы курс туралы, курстың жаңағы сіздер сұрап жатсыздар ғой. Ертеңге дейін уақыт болмаса, қазір тығыз уақытым бар деген сияқты. Осы сұрақтардың барлығына осы, яғни нөмірге хабарлассаңыздар, толық ақпарат беріп, сіздерге жауап беретін болады. Так. Ары қарай дауыс. Так, дауыс есіметі енді шықты, иә, дұрыс. Кішкене техникалық ақаулар болып жатыр әрине. Барысында тегін. Тек төртінші сыныпқа сабақ өте жақсы түсінікті болды. Каспи Голдта ақша жоқ еді. Толық ақпарат, яғни мұндай қиындықтар болып жатса, біздің жаңағы телефон нөмірі бар ғой, соған хабарласыңыздар, мен тағы да бір рет көрсетіп жіберейін. Яғни дәл қазір төлеуге мүмкіндігіңіз жоқ болса, осы нөмірге хабарлассаңыздар, толық ақпарат береді және де сіздерге толық мүмкіндікті ұсынуға тырысады. Бүгін вебинар жасауын жалпы түсінікті беріп өттіңіз, бірақ әр тақырыпқа шама келсе ол тақырыптарға арнайы тоқталу үшін біздің курсымызда арнайы нақтылап тоқталған, сондықтан сол жерден қатыссаңыз болады. Курсқа қатысу бағасы қанша? Курсқа қатысу бағасын мен айтып кеттім және тағы да бір рет көрсетіп кетейін. Жалпы курстың бағасы, бастауыш математика курсы жалпы өзінің нарықтағы бағасы 47800, ал бүгін түнгі 12-ге дейін 19900 теңгеге алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Бұл әрине түнгі 12-ге дейін, ал логика курсы жалпы 22700 теңгені құрайды. Оны тек 9900 теңгеге аласыз. Жалпы курс 70500 теңге, бірақ бүгін түнгі 12-ге дейін екі курсты бірден 29800 теңгеге алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Тағы да бір рет қайталап өттім. Енді так, келесі. Рахмет, курс қатысуға бағасы қанша? Тура айттым. Дәптер жеке сатыла ма, онлайн мен берілем? Курсқа қатысқан ұстаздарға беріледі. Енді дәптер арнайы, оны толық ақпаратты мен нөмір қалдырдым ғой жаңағы. Сода сол нөмір арқылы қазір артқа шегіндіріп, сол нөмірге хабарласып білуге болады. Рахмет, түсінікті, бақытты болу өте керемет деп отыр. Курс күнде бола ма, уақытты қай кезде? Курс күнде болады. Күнде, яғни біз жаңағы 8 тақырыпты түсіндіру үшін 25 тақырып бар ғой. 25 сабақ бар. 25 тақырыпқа арналған. 8 бөлімнен тұрады, 25 сабақ бар. Соны әрине күнделікті жіберіп отырамыз, күнделікті бірге дамып отырамыз. Менің баламның аты шығып жатыр, оны қалай өзгерсем болады? Қай жағдайда? Әрине
Шыға берсін, ода тұрған іштеңе жоқ. Өзгертпей қойсаңыз да болады. Асқат Айбек, я, сол осы атпа, әрине маңызды емес, ол аты шыға берсін, түгетпейді. Рахмет, өте түсінікті болды. Курстың бәрі онлайн болады. Я, қазір онлайн болады. Курстың барлығы онлайн түрде болады. Енді өткен осы карантин кезінен босаған кезде біз мен өзім Алматыдамын ғой. Алматыда болады. Алматыда тұрған ұстаздарымызбен кездесу ұйымдастырмақшы болғанбыз, өкінішке орай карантинымыз қайтадан жабылып қалды. Жауып тастады сол себепті. Енді алдағы уақытта Алматыда офлайн, яғни тікелей болатын болады. Өзім ұстаздармен бір кездесуді ұйымдастырып жүрмін. Ойластырып жүрмін жалпы. Бірінші сыныпқа, яғни бірінші сыныпқа арналған бұл тақырыптар қарастыруға, логика курсында бірінші сыныпқа байланысты тақырыптар бар, жаңағы комбинаторикаға байланысты қатыссаңыз болады әрине. Дәл қазір төлеуге мүмкіндік болмай тұр, не істесең болады. Бұл сұрақтар бойынша жаңа нөмірге хабарласыңыз, мен тағы да көрсетіп кетейін, осы нөмір арқылы хабарлассаңыз, міне осы нөмірге хабарлассаңыз толық ақпарат беретін болады. Тоқтата тұрып сақтап алсаңыз болады. Так, курс бастаушының барлық класын қамтиды. Иә, әрине, барлық кластарын қамтиды, бастаушының барлық сыныптарын қамтиды. Енді уақытымызда бір жерге барып қалды. Бүгін сіздермен арқа жарқа болып, арқамызды кеңге салып. Енді бүгін міне сіздермен тікелей байланысқа шығып, арқа жарқа болып бар білгенімді, бар немді бөлісіп отырғаныма өте қуаныштымын. Жалпы біздің еліміздің, қазақ елінің негізгі түп тамыр ол болашақ ұрпақта екенін біз жақсы білеміз, айтпаса да белгіліміз, белгілі нәрсе. Сол бағытта өзіміздің біліктілігімізді, білімімізді нығайту барысында осындай курстарға қатысып деңгейімізді көтеретін болсақ, әрине біз ел шыққан шыңға, біздің ұрпақтар неге шықпасқа? Шындығында алып қарайтын болсақ, ел, яғни өзге елдер ғарышқа, әлемге шығып жатыр. Бүкіл қарап отсақ, көптеген жетістіктер бар. Жапония қайда кетті кешегі? Жапония, иә. Бүкіл әлем болып қаптап үлкен бір жарылыс жасаған, қайтадан тұру қиын болған Жапонияның бүгінгі деңгейін салыстыру қиын. Біз де неге сол қатардағы елдерге елдердің қатарына жатпасқа? Ол үшін біздің біліміміз, білігіміз, бірлігіміз мықты болу керек. Ұрпақтарымыз білікті болу керек. Сол үшін де осындай курстарда кездесіп, жүздесіп жүре берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тек қана жақсылықта кездесек. Бүгін мен болған, мен Қайнарбек Сұлтанханұлы.